Дүрілдеп өтіп жатқан тойдан ақырын сытылып сыртқа шығып кеттім. Дүбірлеген зал іші қапырық, удашу музыка, кезек-кезек топ-тобымен шығып жатқанда сөздерді сағызша созып сөйлеушілер ығыр-ғып жіберді. Шөп біткен қурайланып, шілденің піскен шағы, мейрамхананың алдында ары-бері жүргіштеп, тау жақтан ескен самалға кеудені тостым. Арықтағы ағаштар аясына қарай бара жатқанымда, ағатай деген дауысты естіп тұрып қалдым. Қасыма жазғы шифон, жеңсіз көйлек киген, толықша әйел ентіге келіп, «Аға, мені танымадыңыз ба?» деді бірден. Қарағым, шырамытатын сияқтымын. Үңіле қарадым. Шамның күңгірт жарығының дөңгелек жүзі, шашын түйген бұл пысық жанды қайдан көрдім? Ағай, ұмытып қалғансыз ба? Баяғы Қопас станциясындағы тәттіңіз ше? Сылқ-сылқ күліп жібергенде есіме сап ете түсті. Я, Айсұлу, дәл өзімін. Бағана тойда сіз сөз сөйлегенде жүрегім тарсылдап кетті. Түк өзгермеген, әсіресе даусыңыз деп бетімнен шөп еткізіп сүйіп алды. Сыңғыр-сыңғыр күлкісін-ай, дәл баяғыдай сұлу әрі керім. Қарағым-ай, тәттім менің, анық Айсұлу сенбісің? Одан бері қаншама уақыт өтті десеңші? Тура 9 жыл өтті ғой. Онда мен 19-да, сіз 38-де болатынсыз. Менен 2 есе үлкен едіңіз. Ағажан, сізге сәлем берейін деп әдейі байқатпай шығып кеттім. Күйеуім анда, әлі күнге дейін қызғаншақ. Аға, сіз екеуміздің суретіміз бар менде, альбомыма жапсырып тұр. Есіңізде ме, орыс тілшіңіз келіп, қырманда түсіріп, шығарып беріп еді ғой. Қазір қайдасың қарағым? Мектеп директорымын, мен мұғаліммін ғой. Аға, қайтайын, күйеуім алақтап іздеп жатқан болар, қызғаншақ тіпті. Мә, визиткамды ала ғой, хабарлас. Ол бетімнен тағы да сүйіп алды да, 2 қолымен қапсыра құшақтап, тәттім менің деп сыңқ-сыңқ күліп жүгіре басып кетіп қалды. Қалың ағаш көлеңкесінде состиып тұрып қалдым. Тәттім менің Айсұлу, қайран тәттім менің. Онда мен газеттің білдей редакторымын. Аудандық партия комитетінің 1-ші секретары шақырып алып, зіркілдей зілдене тапсырма берді. Қалың түкті қабағы ашылмайтын, ақ кірген шашын артқа қайырып тарап қоятын жуан қара кісі көзілдірігін бір киіп бір шешіп ұстана. Анау астық қабылдау пунктінде ұрлық-қарлық көбейді дейді. Егін орағы күйіп тұр. 15 күн сонда өкіл болып барасың. Бір дән шашылмауы керек. Партбилетпен жауап бересің. Түсіндің бе? Деді алдында жауынгердей сымдай тартылып тұрған маған. Түсіндім, Болат Ақжанович. Бүгін барқане. Қопас станциясында үлкен элеватор бар. Ауданның бүкіл орып жатқан егінінің астығын осында тасиды. Аспан айналып жерге түскендей лыпылдаған шілденің аптабында амал жоқ. 100 шақырымнан артық жол жүріп Қопас станциясына жеттім-ау. Бұл ара 9 жолдың торабы, күзілдеп ысқырып-пысқырып пойыздар өтеді. Қара жолдың шаңын бұрқыратып, нән-мән машиналардың бірі келіп, бірі кетіп жатады. Астық қабылдау пункті, элеватор автовазасы, 3 бастырмалы қырман, 4 автовазасы, жатақхана, асханасы бар үлкен мекеме. Осының бәрінің директоры бұрыннан танитын жасы келген буырыл мұртты жамағайын ағайым мені көріп қуанып қалды. Болат Ақжанович айтты, сені өкіл болып келеді деп. Биыл егіннің тұнып бітік шыққаны ай. 5 жыл бұрын 7 миллион пұт жинап едік. Биыл аудан 10 миллионға жетейін деп тұр. Жүр, саған бөлек жай, тыныш жерден дайындап қойдым, деп бурыл мұртын сипап жатын орнымды көрсетті. Бұл аудан облыс басшылары келсе тынығатын жер еді. Сенен інім, несін аяйын, өзің демал, ішінде бәрі бар, тамағыңды осында алып келіп беретін болады, деп бастық ағам шаруасын асықты. Пойыз жолдың астыңғы беті жусанды, сағымды, буған дала, ары қарай жел суарған, күн шыжғырған, сексеуілді құм дөңір. Ал тау жақ беті түгел егістік.
Қазір сары алтындай толқып, шалқып ұшы қиырына көз жетпейді. Тың көтеру деген Хрущевтің ұранымен бұрын мал жайылымы болып келген алып алқапта соқа түсіп, айдап тастапты. 4-5 жыл ғана бір өнім береді, ал қалған уақытта аңызаққа күйіп, қу сабағы сорайып, комбайн түсуге де жарамай қалады. Биыл егін ырғын, елдің бәрі көңілді, ала шапқын, жуынып шайынып болып далаға шығайын дегенімде есік тақылдады. Кіріңіз. Сәлеметсіз бе ағай, деп жасы 40-тан асқан, кең мол жеңіл көйлек киген толық әйел, оның артына жасырына үлбіреген қыз кіріп келді. Мә, ағай деппін ғой, менен де кіші жапжас екенсіз ғой. Сізге түса салып келдім. Мен осында аспазбын, әрі таразыда істеймін, осында тұрамыз. Үлгер алмай жатсам, мына қызым Айсұлу алып келіп береді, деп әйел стол үстіне ақ орамал жайып, тамақтарын қоя бастады. Атым Назымбек, 38-демін, дедім, жас дегенге намыстанып. Нәке, асыңыз тәтті болсын. Егер бірдеңелер керек болып жатса, ертерек айтып қойыңыз, бәрін әзірлеп береміз, деп толық әйел қызын ертіп шығып кетті. Астық қабылдау пунктін түс ауа аралап шықтым. Егін басынан тізіліп, нән машиналар келіп, қырманға қорабындағы астықты суылдатып, төгіп, қайта қара жолды шаңдатып, сары жалданған егін алқабына тартты. Қырманда тау-тау үйілген қызыл бидай, арпа, ертерек орылып таразыға салынып, қамбаға құйылып жатыпты. Бәрін аралап, аяңдап, оралғанымша кеш болды. Далаға душқа түсіп келе жатқан жайыма кіре берсем, бағанағы шешесінің артына жасырынған еліктің лағындай қыз күтіп тұр. Аға, тамаға келдім, деді, көзін жарқ еткізе бір қарап. Айсұлу, қазір киінейін, деп жалаңаш кейпімнен қысылып, төр бөлмеден жейде сымымды киіп шықтым. Мұнда тым ыстық екен, дедім. Шілде кірді ғой, бүгін 41 градус болып тұр. Дала жанып тұр, бәсе, қалай шыдайсыңдар? Күніне 2-3 мәрте суға түсіп аламыз, тіпті үйреніп кеттік, осы жерде туып өстік. Мен ана тауда салқын самал төскейде туған жамын. Айсұлу, не істейсің мұнда? Таразышымын, келіп көресіз бе? Деп тәтті жымиды. Ертең барамын. Айтпақшы, мынау менің кітабым, деп сиырдың тілінде жып-жұқа жаңа шыққан әңгімелер жинағымды бердім. Ой, рахмет ағай, сіздің әнеугінгі газетке шыққан Қос ғашық деген әңгімеңізді оқыдым. Тек бітпей қалған секілді. Соңында не болғаны түсініксіз. Әдей солай істедім. Оқырман ойлану керек. Жақсы ағай, деп ыдыс аяғын жинастырып, берген кітабымды алып, қыз шығып кетті. Электр жарығын жақпай, кешкі қараңғылықта біраз отырып, далаға шықтым. Екінші қауым түні бойда тыным таппайды. Қаздай тізіліп, 5-6 комбайн шамдарын жағып алып, теңізде жүзген қайықтай, алыста егін орып жатыр. Гүж-гүж еткен ауыр үлкен машиналар легі де тоқтар емес. Бүкіл станция, элеватор, астық қабылдайтын жердің бәрі самаладай жап-жарық. Төменгі құм өңірімен ыстық леп соғады. Дала әлде лапылдап тұр. Қайта бөлмеге кіріп, салқындатқыш кондиционерді қосып, телевизор көріп жатып, ұйықтап кетіппін. Ертесіне сергек тұрдым да, егін басына тарттым. Бұл жартасты совхозында өмір шықпаған астық ырғын бөсіп, 4 бөлімшені аралап шыққанша, аптап күйіп тұрған күнде батыс иекті түгел қызыл жалындатып, саңа әзер семді. Іңірде станцияға келіп, суға түсіп, салқындап шыққанмын. Бүгін қырғыз артистері келеді. Қазір концерт қоймақшы. Соған жүр қарағым, деп пункт бастығы арнайы шақырды. Дала қосынында сүргізілген сәкілерге отырып, біразы қара жерге малдас құрып, даладағы сахнадан концерт көрдік. Айсұлу шешесі, өзінен айнымайтын сіңлісі үшеу келіп, бір бүйірдегі жерге жайғасты. Өздері кішкентай орындықтарын ала келіпті. Комбайншы шофер, қырманшы қыз келіншектер топ-тобымен келді. Жігіттер дабырласып темекісін тартып тұрса, орамалдарын шешіп шаштарын тарап, сәндене қалған бойжеткендер сылқ-сылқ күліп, бір-біріне тығыла түсіп, жан-жақтарына ұрлана көз салады. Ауыл шаруашылығы институтының студенттері лаборант қырманшы болып бөлек жатақханада жатады. Күндіз күнге толыққан жүздерін орамалдармен тұмшалай байлап алған олар
құлпырып кетіпті. Алдыңғы қатардағы екі аралықты орындықта бурыл мұрт пункт бастығы екеуміз жайғастық. Шіркін, далада шырқалған әндер қандай. Әсіресе гармонды кері тартқан қырғыздың жаныңды үзілдіріп, тебірентіп, телегей теңіз сезімге шым батырып алып кететін әндері қандай десеңші. Сыңқ-сыңқ етіп, қара қомызын тартып келіп, жапан түзді жаңғырта айтқан сазда әуенде төгіліп жатты. Концерт біткенде бурыл мұртты бастық сахнаға шығып рахметін айтып, енді жазушы ауданымыздың өкілі Назымбек Қалиевке сөз береміз дегені. Алатаудың күнгейін, теріскейін телемген, түйенің қос өркешіндей қазақ-қырғыз ешқашан енші бөліспеген бауырларымыз. Манастай Алып Батыр ұрпағы өнерпаздарының шырқаған әндері бойымды балқытып, шымырлатып, жанымды жадыратты. Өнерлеріңіз өрге жүзсін, өмірде де, өнерде де биіктен көрініңіздер дегенімде бәрі түк тұрып қол соқты. Анадай жерде шам жарығында жанары жарқылдап, аппақ тістерін көрсете күліп, Айсұлу шешесі екеуі алақандарын аямай шапалақтап тұрғанын көзім шалды. Студент қыздар да кете қоймай шоғырланып, маған тақап, жазушы ағай, кітабыңызды бересіз бе? Не жөнінде жазасыз? Махаббат туралы жазғандарыңыз бар ма? Деп сұрақтарды төпелеп қоя жөнелді. Бұл Назымбек Қалиев деген ағаларың өте мықты жазушы. Біздегі кітапханаға кеше кітабын беріп қойған. Содан алып оқыңдар. Бүгін таң қараңғысынан кейін сонау бурылы, жарастыдаға дейін жердің бәрін аралап жаңа келді. Ағаларың осында болады ғой, қазір демалсын деп, бурыл мұрт бастық мені қоршай алып сыңғырлаған қыздардың арасынан суырып алып шықты. Шешесінің қолында анадай жерде Айсұлу артына маған бұрылып қарай кетіп бара жатты. Райисполкомның Іркіл деген сары орыс төрағасы келіп, онымен бірге ауданды аралап 2-3 күн жүріп қайттық. Сол күні бурыл бастық үйіне шақырды. Қақталған қойдың басын тартты. Райисполком төрағасы арақтан тартынбайды. Құдықсы келді, қанша ішсе де мас болмай, быршып терлеп, қызара бөртіп отыра беретін дөңбектей ірі жан. Оны шығарып салған соң, бас инженер арық көзілдірікті бұжыр бет, қартпа қара кісі қонаққа шақырып тұр. Аға, әуре болмаңызшы, мен кешке қаға жазатын едім. Дәстүр солай қарағым, алыстан 6 жасар бала келсе, 60-тағы шал келіп сәлем береді деген қазақпыз. Ықылас пейіліңізге рахмет аға, деп әзер сұранып қалдым. Бурыл мұрт бастық ағам бөлмеге келіп, қарағым, күнде қолға түсе бермейтін аудан басшысының бірісің. Бірі ғана емес, бірегей жазушысың. Осындағы белсенді аға інілерін кезекпен төрлерін көрсетіп, қонақ қылмақ еді. Бармайым депсің ғой. Сіздерге рахмет. Маған асхананың дәмді асынан артық ештеңе керек жоқ. Интернат, әскер, студент кезіміздегі көпшілік тамағын сағынамын, шынымды айтсам. Түнге қарай жазуым бар, айып етпеңіздер, деп жұқалап айтып түсіндірдім ау. Қырманды аралап жүріп, үстінде қызыл жалау тігілген үйдегі таразыда тұрған қызды, Айсұлуды әдейі іздеп бардым. Басына жеңіл орамал тағып алған қыз таразыда тұрған машинадағы астықты есептеп, дәптеріне тәлпіштеп жазып жатыр. Ағажан, көрінбей кеттіңіз ғой, деді, көзіне түсірлеп айлаған орамалын шешіп алып. Ауданның егіншілерін аралап қайттық. Қайдам, студент қыздарды концерттен кейін сықылықтатып мәз қылып көп тұрып алдыңыз ғой. Олар бірінен кейін бірі сізді сыртыңыздан сұрай беретін болды. Кітапханадан кітабыңызды алып, жапа-тармағай оқып жатыр. Саған жеке бердім ғой. Оқыдым, солтынақ оқып тастағам. Қалай екен? Қыздарға жалпы әйелге өте қатал қарайды екенсіз. Оларды аямай, кілең бір жаман жүректі, бұзылғандарын кейіпкер етіп алып, сүмірейтіп жібересіз. Сонша неге жек көресіз? Солай ма? Жоқ, жақсы көремін. Ана студент қыздар ма? Солардың жатын жайына барып, қай бой жеткенді таңдадыңыз? Айсұлужан, сен қызғанып тұрсың ғой. Менің міндетім ғой, аралап көру, тексеру. Осы арада сенен әдемі, сенен көркем қыз жоқ. Шын айтасыз ба? Шын сөзім, міне әдейі сені іздеп келдім. Аядай ғана таразышылардың бөлмесінде екеуміз ғана. Әйнек деген терезе ар жағында таразыға машинаның бірі келіп бірі кетіп жатыр. Мұның өкпелегені қандай әдемі,
кәмпитке ренжіген сәбидей қабағы ашылмаған қыз күліп жіберді. Айсұлу, тергеп жан терімді шығардың ғой. Мә алыңыз Назымбек ағай, деп сөмкесінен беторамал шығарып сүнді. Борша қыпырықтап терлеген әтір иісі бұрқыраған орамалмен сүрте бастадым терімді. Берейін кей шығарағым, деп бетінен шөп еткізіп сүйдім. Не үшін ағай, деді қызара жөнелген қыз жанарын жарқ еткізіп. Орамалың үшін, ал мынау сені қызғанғаның үшін деп екінші бетінен сүйдім және. Назымбек ағай, сіз де сондай ма едіңіз? Қандай? Осындай. Мына 30 студент қыздардың қаншасын сүйдіңіз өстіп? Өй, қой жаным, еш қайсына тіпті жолағам жоқ қарағым. Қайда ағай? Ақын жазушылар сондай жеңілтектеп жатады ғой. Тек саған ғана еркелігім, әзілдесіп, сөйлескім келіп тұрады. Сіз ізім ғайым көрінбей кеткеніңізге орай ойлағаным ғой. Мына орамалды кірлетіп тастадым. Өзім тершең едім. Мына шаң топырақта тіпті шыдар емеспін. Пойыздардың, шойын жолдың иісі қандай. Менің туып өскен жерім осыданса, бәріне үйренгеніміз ағай. Мән бермейміз. Біздің ауыл таудың саясында, бұлақтың жағасында, көр оғай шалғын, бау-бақшалы, рахатстан жеріненмін. Әркімнің туған жері жұмақ емес пе ағай? Айсұлу, шешен сөйлейді екенсің. Мен болашақ филологпын ғой. Жемпейдің 2-ші курсын бітірдім. Бәсе, сені мен жақсылап әңгімелесуім керек екен. Кешкі асты апарамын сізге. Күтемін. Мені ме? Асты ма? Екеуміз рахаттана күліп жібердік. Сені тәттім деймін енді. Күтемін тәттімді. Ол шешіп тастаған орамалын басына қайта тақты да, беторамалды беріп кетіңіз, жуып апарып берейін, дегенде қос білегінен ұстай алып, өзіме тартып, маңдайынан иіскелеп сүйдім. Назымбек аға, машина келіп қалды. Ұят болар, деді қымсына қысыла. Әлемдегі ең ғажап сұлу қыз сенсің Айсұлу, дедім кетіп бара жатып. Күлімсіреп, орамалын жөндеп, оң қолын көтере, жақсы деп қоштасып қала берді. Шам жақпай, қара көлеңкеде отырғам. Қызыл іңірде ол өзі ас алып келді. Ағажан, келіңіз, тамақты суытпай ішіп алыңыз, деп столды жасай бастады. Шолақ жең, мойны ашық, жаздық гүлді көйлек киіпті. Орнымнан лып түре келіп, қызды қапсыра құшақтап ерінен сүйдім. Жаңа ғана шомылса керек, шашының суы кеппепті. Денесі сап-салқын, өзіме тартып мойнынан, дымқыл шашынан иіскеп, қайта еріне қадалдым. 1000 қиял сезімдерім атойлап көтеріліп, құштарлық атты ләззат буы басымда айналдырып, қолым қыздың ашық омырауына сүңгіп кетіп, екі топ толық төңкерілген кеседей төсін аямай аймалай бастады. Не деген шексіз шалқар іңкәр сезім, тәтті дәурен, құлындай шауып, қыз көзін жұмып, ырқыма көніп, жан дүниесі қорғасындай балқып, шалқып, құшағымнан құлап түсердей ындық әуезбен сүйісіне әзер үн шығарып, болып толып тұр. Дәл біздің мекеніміздің жанынан гүр-гүр етіп мотоцикл тоқтады. Қыз селк етіп есін жиып, құшағымнан сытылып шығып, шашын жөндеп, мынау тағы келіпті ғой, деді. Кімді айтасың? Мына көрші Раставил ауылынан механик. Оның әкесімен менің папам әскерде бірге дос, жекжат. Менің сыртымнан құда болайық деп баяғыдақ келіскен ғой. Қызғаншақ әбден. Кеттім ағай, мына сыртпен көрінбей үйге барайын. 3 аяқты Урал мотоциклінен түсіп, басындағы шлемін шешіп, үсті басын қаққыштап жатқан жігіт сұлбасын терезеден байқап қалдым. Толықша, тапал жігіт мотоцикл қорабынан бір заттарды алып, сүртіп тазалап, мықшыңдай көтеріліп, тапылдай басып, ұзай берді. Жаз дидарлы жаңағы қызды мына бір жанға қимай, қызғаныш оты тұтанып, терезеге телміріп тұрып қалдым. Жарты сағат өтер-өтпестен мотоциклін тырылдатып, тапал жігіт кетіп қалды. Ол ұзағаннан кейін барып, дастарханға жақындадым. Таңғы асты алып келген шешесі: бүгін кешке біздің үйде қонақ болыңыз. Үндік сойып жатырмын. Кеше жекжаттарымыз Раставилден қымыз беріп жіберіпті. Әнеугүні қырғыз концерті тамаша болды. Оларға керемет сөз айттыңыз. Қырғыз әндерін өте жақсы көремін. Әжем қырғыз еді, ылғи ыңылдап жүретін. Әуезді ғой олардың әндері. Рас па? Мен де қырғыз қызымын ғой. Мына тоқтамақта ән салып жүрген жерімнен Айсұлудың әкесі алып қашып кетті емес пе? Апырая,
Солай ма? Кешке ұмытпасам бір-екі ән айтып берермін, деді. Мен де ән тыңдауға келістім. Барамын. Кешке сол үйдің төрінде отырдым. Айсұлудың әкесі шомбал, қара сұр кісі, моторист. Бүкіл осындағы техниканың жүріп тұруына жауапты жанның бірі үндік қуырдақпен шай келгенде жұмысына шақырып кетті. Анда сырбазыңыз пісіп жатыр. Асықпай соны жеп қайтарсыз, деді кетерінде. Үлгерсем келермін. Бұрыш-бұрыштағы екі желдеткіш зыр айналғанымен лапылдаған ыстықтың табы кетер емес. Есік алдындағы тапшанға шығып, құрақ көрпенің үстіне жантайдым. Айсұлу қош жастық әкеп берді. Мамаңды шақыршы, қашан ән айтады, дедім. Айсұлу жүгіре басып шешесін ертіп келді. Тамақты көріп жатырмын, пісіп те қалыпты, деп қолын орамалға сүрте-мүрте келіп, тапшан түбіне тұрып, түсіндіре бастады. Біздің үй станцияның шетінде дөңесте салынған. Отағасы көп сөзге жоқ. Жаңа көрдіңіз ғой, Құдайдың берген 3 қыз, 3 ұлымыз бар. Мынау тұңғышымыз Айсұлу, одан кейінгісі мына сары Таңсұлу 9-шыны бітіріп отыр. Жарас деген баламыз 5-ші сыныпта оқып жүр. Қане бәрің белгеріңдер мұнда. Өзіңіздің қанша балаңыз бар, деп сұрап қалды. Бір ұл, бір қыз өсіріп отырмыз. Шешесі ескі қол сөмкесінде ғана кішкентай қара гармонды қолын алды. Кекілі желбіреген бала барабан әкелді. Қара гармон құйқылжып, кере тартқанда тіпті жүрегіңді суырып алардай әуендер аспандағы жылпылдаған жұлдыздарға ілініп, тамылжып, аптаптан дамылдап жатқан кең дала төсінде шарықтап жөнелді. Қара гармонды ары-бері аударып, төңкеріп, бунақ-бунақ ән қайырмаларын төгіп жіберді де шырқай жөнелді. Қазақтың нәрлі, шерлі халық әндерінен попурри орындады. Айсұлу шешесінің артына тығыла, сіңлісі екеуі қосылып кеп бергенде, жапан түз гүл-гүл жайнап кеткендей, әсем үн ақтарла үздіге төгіле берді дерсің. Кенет бәрі тына қалып, Айсұлу аузындағы сырнайын үрлеп ойната бастады. Оған Таңсұлу қолындағы ат тұяғын тақылдатып, інісі барабанын ұрынып, шешесі гармонмен қосылып, қырғыз әндерін нақышына келтіріп орындады. Алатаудың арғы беті, бергі беті, теріске шырқайтын әнді үшеулеп бастап кетті. Сағынғанда бір келерсің, сарғайғанда бір келерсің, Алатауды көруге. Ән айтқанда шешесі жарасып, түрегеліп, бұлттан шыққан күндей жайраңдап кетті. Айсұлу осы әнді маған арнап айтқандай, екі көзі тұнықтанып, мұңдана сырын ұқтырғандай дауысы діріл қағады. Таңсұлудың тұнығыны бәрін басып тұр. Қырғыз әндерін бірінен кейін бірі төгіліп шырқады дейсің. Жүрегім аударла, төңкеріліп, әнге елтіп, ынтық сүйіспеншілікпен тыңдай қалдым. Айсұлу бойжеткенге көз тігіп, ғажап үніне, сұлу сымбатына іңкәр болып, тұтқындалып, тұла бойым балқып, кейде тіпті шымшылап келіп, екі құлаш жерде тұрған оны көңіл көзіммен аймалап, аялап, осыншама ыстық сезіммен құштарлана жақсы көріп кеткенім ай. Ал қара аспанның күміс сырғасындай бос сәуле себелеген толған ай көтеріліп келеді. Ән керемет жұмбақ. Үшеулеп шырқап тұрса да, Айсұлудың даусы ерекше, үкілі сағым армандарды алып қашып, қиялы сезімдерге атой салдырады. Қой, ет әбден піскен шығар. Астайындайын деп, шешесі екі иығындағы гармонын алып, тершіген маңдайын сүрте бастады. Керемет әншекесіздер, деп таңданғанымды жасыра алмай, алғысымды жаудырып жатырмын. Қайдағы қазір өнер? Жастайымнан талай-талай әншілер байқауына қатысып, Бішкекке оқуға шақырғанда болатын. Тоқмақтың жұлдызы атанып, шырқап ән салып жүрген кезімізде, осы үйдің отағасы достарымен келіп алып қашып кетті еместе. 6 бала өсіру де оңай емес. Осылардың басын қосып, оркестр құрсам ба деген ойымда бар еді, деп шешесі салдырап астайындауға кірісті. Нан табақ етке беттей алмай ырымын жасадым. Тағы да қолқалап етім, үшеу қосылып, тамылжыта 2-3 ән айтып берді. Қош бол қалқам көргенше, қайта айналып келгенше деп, кетерімде айтқан әні жүрегімде тербеліп тұрып қалды. Назымбек аға, қарамайсыз ғой бізге, студент қыздарға асығып барасыз ба? Деді артымнан қуып жеткен Айсұлу еркелей. О, тәттім, жаным халің қалай? Кешек айтқан әндерің көкейімде үйіп тұр.
Аға, ертең үйдегілер Расставельге досының туған күніне кетеді. Мен бармаймын. Айка, онда ертең отардағы көлге шомылып келейік. Қазір соған барып көріп, тапсырма берем. Екеуміз ғана рахаттанып демалсақ, жарай ма жаным? Жарайды, деп қолындағы кішкене орамалын тербете сың-сың күліп бұрылып кетті. Түске салым 30 шақырымдай жердегі Отар көлінің жағасына келіп жеттік. Машина іші қапырық, көл жағасы салқын, тотияйындай көкпеңбек болып жарқырап самал ұрып тұр. Бойыңды сергітеді. Жағасындағы тал теректер қалың тоғайға айналған, жапырақтары сыбырласып, біздің келгенімізге қуанғандай, құстар да шулай қарсы алып пыр-пыр ұшып қонады. Осы жердің күзетшісі мосқал сақалды орыс қонақ күтуге әбден төселіп алса керек. Бөлек үй дайындап, балық аулап